Так, еба, күн түсіп кетті ғой бетім бәріне. Так, чё, түсінбедім, мынау қай қала тағы? Ебана, Алматы ма? Так, түсініп тұрған жоқпын, не болып жатыр вообще? Мен гигант болып кеткенмін ба сонда? Хей, барша жанға сәлем, бұл Мейірбек арнасы. Бүгінгі видеомызда, қараңдаршы, мен гигант болып кеткен құсаймын. Еще мынандай қалада жүрмін, үлкен қалада. Мынаны қараң, достар, үлкен төрт этажды доммен бірдеймін мен почти. Еба, потолок қой мынау деген. Достар, давайте осы жолы лайктарыңызды басып жіберіңіздер, арнамызға жазылыңыздар, жазылмаған болсаңыздар. Ал мен видеомды бастай берейін. Так, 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 мынаны қараң, достар, еба, просто потолок қой мынау деген. Жолдарын қарасаңдаршы еще. Еба, бағдаршам бар ма? Че тұрса, мына талды қараңдар, ұзын тал. Еба, анау деген керемет қой. Бұндай мүмкіншілік бар кезде пайдаланып қалу керек қой. Так, мынаны қараңдаршы, еще балкондары бар ғой мыналардың. Еба, балконын ашып жібергенсің ғой до того. Базар жоқ, базар жоқ бар ғой. Мынаны қараң, үлкен қала. Е, мынау дискотека ғой. Е, мынау дискотека болып жатыр ғой ішінде. Еба, базар жоқ. Мынаны қара, жасыл, көк жанып өшіп. Еба, мынау, так, пляждар ма деймін, типа, иә, кішкене шомылатын жер сияқты. Так, мынау пойыз жол сондай сияқты менің ойымша. Мына парковкалерді қараңызшы. Мынау теңіз болса керек бұлар үшін, бірақ мені шөктіреді екен, базар жоқ. Бірақ кішкентай ғана теңіз, бірақ білмедім, мына адамдар үшін кішкентай қандай болады екен адамдары, қызық болып тұр маған сол. Так, мынаны қараңызшы, мына домдарды. Базар жоқ, пойыз жолымен кетіп бара жатсаңсың ғой. Мынаны қараң, балкондары бар, осындай керемет дом бар екен мында. Общем, барлығы керемет ұқсайды менің ойымша, жаманы жоқ сияқты. Мынаны қараң, еще үйлер бәрі квартираға берілетін дегендей. Так, мұнда не бар? Че за анау? Анау не тағы? Так, о, мынау аурухана емес па? Иә, мынау аурухана. Так, бірақ мен мынаны түсініп тұрған жоқпын, бұл не? Так, бас көрейік. Так, не болады екен сонда? Жоқ, ештеңе болмайды мынау, білмедім. Ал, так, ендеше былай қарай кете берейік. Мына домды қарасаңдаршы, қандай әдемі, иә? Давайте, достар, дәл осы лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Мынаны қараңызшы, мынау бір мектеп па, мекемеге ұқсайды екен әйтеуір какой-то. Еба, мынау торговый центр ғой, мынау базар, достар, мынау киім сататын, азық түлік сататын базарға ұқсайды екен. Иә, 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 мынау жаңағы домға ұқсайды екен, бірақ екі этажды ма, сондай. Так, мынау деген осындай дом. Так, енді қандай қызық заттар бар екен? Қала әжептәуір үлкен, бірақ базар жоқ, әжептәуір үлкен қала. Мынаны қараң, еще әртүрлі домдар бар ғой мында, өте әдемі әдемі домдар бар екен. Так, түсінбедім, мынау не тағы? Жарайды, бір какой-то зат шығар. Ал мына жақтарды көре берейік біздер. Ема, мынау дискотекаға қайтадан келіп қалыппыз ғой, почти біткен сияқты. Мынаны қараң, балконы бар, кәдімгі керемет жасалған. Базар жоқ бар ғой, қала деген ұнап бара жатыр маған. Давайте мен дәл қазір өз домымды соғып жіберейін осы жерге. Так, осындай екі блокты аламыз дегендей, балконын аламыз еще оның. Так, бірден соғып тастайсың ғой бұндайды, иә, қаланы үлкен қылып, әшейін бір ақ сағатта соғып бітіресің ғой бұндаймен, базар жоқ. Так, осыны алайық үстін жабуға. Міне, қараң, достар, осындай өйстіп қоямыз. Так, ой, мынау не болып жатыр? Так, түсінбедім, мына жерде бір нәрсе тұрған сияқты. Жарайды. Ал міне, достар, мынаны қараңызшы. Енді мына жерге балкон қойып қоюға болады. Мынаны қараң. Так, осылай жоқ, мынаны алып тастаймыз. Иә, осылай дұрыс. Мынаны қараң, достар, кәдімгідей балконы бар, өте керемет дом шыға келді. Еще үстіне осылай вертолет қонатын нәрсе істеп қойсақ, потолок болады мынау деген, базар жоқ. Жақсы, достар, мен сіздерге қаланы үстінен көрсетіп жіберейін. Осындай үлкен қала екен әжептәуір. Еще мен гигант болып ішінде жүрмін мына қаланың. Просто бомба ғой мынау деген. Еба, мына жақта не? Так, бұлар не? А, мынау текстуралары ғой да. Мына жерде блоктардың текстурасын ауыстырып тастаған сияқты, сондай сияқты, походу, менің ойымша сондай, иә. Мынаны қараң, еще мынандай қала ғой, кәдімгідей үлкен қала, базар жоқ, просто бомба. Маған қатты ұнады осы бар ғой. Жарайды, достар, мен осымен видеомды аяқтайын. Сендерге ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды басып жіберіңіздер, арнамызға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Ал ендеше, баршаларыңызға сәттілік, сау болыңыздар.